халық айтысын арнай жобасы Қызылорда облысы Жаңақорған ауданы Жайылма ауылына ат басын бұрды. Бұған дейін аралаған өңірлерде халықты толғандыратын мәселелер ортақ, бір-бірін қайталайды. Көбіне көп қос бүйірден қысқан қымбатшылық пен тұрмыстық қиындықтар айтылды. Ал қызылордалықтар қымбатшылыққа қоса теңгенің құнсыздануын өзекті мәселе деп санайды. Және қазақ тілінің дамуына алаңдайды екен. 100% қазақша сөйлейтін және іс қағаздарын 100% қазақ тіліне ең бірінші болып көшірген облыста мемлекеттік тіл мәселесіне жанашырлықтың жоғары болуы заңдылық. Жайылма ауылын жылда мазалайтын, елді әбігерге салатын Сырдария өзенінің тентек мінезі бар. Қаратаудан еріп аққан қар суы жолдарды шайып, егіс алқаптарын басып қалады. Биыл қызыл суды бұрып жіберуге дайындық қалай? Халық өз айтсын. Басқа түйткіл бар ма? Өзге емес, өз айтсын. Жайылма деген ауыл ынтымағы мен бірлігі жарасқан, еңбектің ортасында піскен, жерден ырзығын айырған, қарбыздың отаны. Жаңақорған ауданында брендтердің бірі десек те болады. Қарбызымыз шығады ауылымызда. Россия білет ауылымызда, шүкір Аллаға. Россиядан келіп, мына жақтан өзбектер келіп, қарбыз қауындап кетіп, сол Россияға барып сатып жатады. Сондай қарбызымызбен танылған ауылымыз. Бірақ енді әр ауылдың, әр елдің өзінің қиыншылығы болады, өзінің жақсылығы болады. Қатты жаман да деп айтпаймыз, қатты жақсы деп айтпаймыз, шүкір шүкір әйтер, аманбыз. Бізде не ол проблема жоқ, бәрі нормалды. Газ бұл кезде құдай қалса келеді деп жатырық. Газымыз келіп жатса, ауыз су келіп жатса, бәрі жүзеге асырылып тұр құдай қалса. Енді қай салада жұмыс істейсіз? Мен өзім акиматта қарауыл болып істеймін. Акиматта. Айлығыңыз қанша? 100 мың. 100 мың теңге? Жеткілікті ма жалпы қазір қымбатшылық кезінде енді? Қазір өте қымбат қой бәрі. Бұйырған ғой, бала жағын дейсіз. Етіп жатыр. Мен ештеңе алған жатпайды. Бәрі жақсы ма? Өзім де жақсы бәрі. Немен айналысасыз? Осы ауылда ветеринармын. Мал көп па халықта? Иә, Құдайға шүкір ақырында жетеді. Қанша мал бар ауылда? Қазіргі кезде 4 мың үстінде оған мал бар қазір. 4 мың үстінде мал. Точносын айта алмаймын саған. 4 мың үстінде бар иә? Иә. Мынау жаңағы қанша малдан шамамен бөлген кезде отбасын, бір отбасына қанша мал бар? Білмедім оны. Ауру сырқау көп па мал? Жоқ. Біз алдын ала вакцинация жасаймыз. Емдеу шаралары болады алдын ала. Қазір көктем күні бастап та кетті өзі қазір. Көктемгі вакцинаны. Әлі көше аралап салып жатырмыз. Вот қазіргі тыныш қазірге. Тыныш барлығы жақсы. Иә. Елдің әлеуметтік жағдайы қалай? Сіз маман ретінде білесіз. Әлеуметтік жағдайы расын айтайықшы. Қатты жақсы деп айта алмаймын мен. Орташа. Біздің ауылда қандай мәселе болу керек? Барлық мәселе шешілген. Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Жол мәселесі ше, мына жол? Жолдың бәрі әдемі, көше-көше сайын осында жол салынған, теп-текс әдемі, ешқандай күн. Асфальт па бәрі? Жоқ, асфальт емес қой. Асфальттың ортадағы жол. Мынада бәрі тас төселген жол. Енді жаңа естіп жатырмыз мәселе, мына жерде көбісі айтады, бәрі жақсы дейді осы ауыл. Кім айтты жақсы деп? Жаңа сөйлескен жігіттер айтып жатыр. Кім айтты жақсы деп бұл жерде? Сол ауылға көрсеңдерсіңдер, кім жақсы бұл жерде? Келіп көріңдер тірлікті. Келіп көріп тұр қой, аяқта келіп тұр қой. Қаяғы жақсы бұл жердің? Қай жері жақсы бұл жердің? Е, суың жоқ, е, газың жоқ, ешнәрсең жоқ бұл жерде. Қаяқтың жақсы? Қашан келеді? Айта береді. Бөліне береді тірліктің бәрі. Иә. Оны шындықты айтыңдар. Қандай мәселелер бар? Нені? Қандай мәселе ауылда? Мәселе? Ол газ деген ол өтірік нәрсе қой. Тағы қандай проблема айтыңыз? Ана мына жерде бір 5 километрден арақ алса деп отырмын. Жайылымдық жер болса ауылдың елдің несінде, бірақ соның бәрін қоршалып тастаған, сол проблеманы шешіп берсін бірінші өшетте сол. Мынау қазір деген бәрі сол қосылынып тастады қазір мына жерден. Шығып бара жатсаңыздар бәрі қосылынып қойған. Бар адам бәрі қосылып алған жерді бәрі. Айналып келгенде қара халық шырылдап отырады. Кімде қа барсаң мал жайлайтын жер жоқ. Қорамдыда 15 шақты сиыр тұр. Жайлайтын бірінің қорасы, қора жай. Ауыл әкім болғаннан кейін бәрін қадағалау керек. Көше тұр міне. Ой шұқыр, балдар школға баратын болса, жауын кезі жүре алмайды жауында ана жолда. Мүмкін емес жүру. Сонымен қолға алсаңыздар құдай қаласа. Жалпы ауыл шаруашылық саласын дамыту керек қой. Елді мекендерді, барлық ауылдарды, басқа ауылдарды мен алып салыстырмалы түрде көремін. Например, осы су, аяқ су мәселесі бізде мынау жиделі платинамыз бар. Бізде жиделі су келетін аяқ су мәселеміз де шешіліп тұр. Жалпы басқа өңірлерде аяқ су мәселесі өте. Өзіңіз біліп жатсыз, соңғы 3 жылдың көлемінде қуаңшылық болды. Басқа ауылдық округтерде сол аяқ су мәселесі өте күрделі мәселе қазіргі таңда.
Осы сол үшін ауыл шаруашылық саласына жаңа қаражаттар бөліп, мош жобалар жасау керек па? Жер асты суын пайдалану, кәріз жүйесін пайдалану, тамшылатып суару бағыттарын бәрін қайтадан болшым алып кеп басқа оңтүстік өңірлерден тамшылатып суару нелерін алып кеп көрсету керек па деймін. Жайылдық жер жоқ. Сосын жаңа мына ауылға келген газ келеді деп отыр, газ келсе, қараса. Бел бөлініп отыр деп қаражат. Жайылым жер жоқ деп отырсыз ғой енді. Қалай мал бағуға мүмкіндік жоқ па сонда? Бар ғой, бар, жалпы бар, бірақ азды. Мал көп, жер Жалпы жас азамат ретінде осы Қазақстанымыздың, еліміздің болашағын қалай көргіңіз келеді? 2030 деген бір енді қызық жыл болды ғой, бәріміз айтып. 2040 дейікші. 2040-та Қазақстан қандай болған қалайсыз? 2040-та да дәл осындай болады. Былай алға қарай өріп іштеңге кетпейді. Дәл осы қалпы. Дәл осы. Бізді мазалайтын жол ғой. Основной істеймін деп істеген жоқ. Сонымен ана газ кіргіземіз деп еді, 2 жылдан бері ол жоқ. Сол Основной. Басқа проблема көп емес ауылда. Тамақ қымбат, продукты қымбат. Бәрінен бұрын. Соны шамалы төмендетсе дейміз бағана. Мен 90 мың аламын. Жетеді ме 90 мың бір адам қазір? Маған жеткен қыдыруымнан артылмайды. Балдар беріп тұрады, Құдайға шүкір. Жаман емес, жақсы қазір. Кеше жақында аудан әкіміге бәрін айтып кетті, биылғы жылға газ кіреді, су кіреді. Бәрінің несін төленіп қойған, дайын өзі. Басы бастап кіріп жатыр. Несін қазып жатыр өзі, шұңқырын. Үйретіретімен болып жатыр ғой. Жайылым жердің проблемасы. Біз ол енді сол қиын болып тұр. Мына қарасаң малдарымыз баратын жерде жатыр. Газет оқып үйде. Бәрін қоршап алған ғой, жоқ қой. Жоқ. Медпунктіміз бар арада, санитарлық. Қанша адам істейді? Қанат қайда жаңа? Неше адам істейді сендерді? Медпунктті. 10 адам жұмыс істейді, қызмет көрсетеді халыққа. Уақытылы келеді шақыртаң. Ол шамаларын кіметі ауданға жібереді. Жалпы енді айтқандай мәселе енді көп қой енді. Мынау дәрі-дәрмек жөнінен бізге енді мысалы қажетті дәрі-дәрмекті, тиісті қажетті дәрі-дәрмекті толықтырып берсе, мысалы нелердің науқастарының айтуы бойынша. Бізде мысалы енді барлық дәрі-дәрмектің бүкіл несі жетіспейді. Соны толықтырып берсе, содан кейін жаңа көлік мәселесін енді шешіп берсе, ол енді, конечно, жақсы. Енді кейде бізде мынандай болады. Науқастар түнгі уақытта шақырғанда, бізде енді көлік болмағандықтан мамандарымыз үйге баруға тура келеді да. Иә. Сөйтіп алғашқы көмекті жасап, сосын аудандық емханаға или аудандық ауруханаға апару керек болатын болса, ауданнан жедел жәрдем көлігін шақыртамыз, или болмаса жаңағы өзімізге қарасты иә келеді. Алғашқы көруді біз өзіміз қараймыз ғой. Соған біз кішкене уақыттан ұтылып қалатын кезде де сол науқастардан кішкене сөз естіп қаламыз. Енді біз анау баламыз, болашағымыз деп жатамыз, бірақ балаларға білім саласында қазірден жағдай жасап бермейтін болсақ, ана бөлінген миллиардтар жергілікті жерге, ауылға жетпейтін болса, онда одан ештеңе өзгере қоймайды. Оған мен де куәмін, менен артық өмір сүрген аға ақсақалдар сіздер де куәсіздер, дұрыс қой. Тағы бір проблема, мына Жаңаорған ауданында сіздерде 2 миллиард теңгеге мектеп салынған екен, бірақ ол жерде мектепте іс-шара өткізетін зал да жоқ, спорт алаңқай да жоқ және құрылыс сапасы жүрген деген біз мәліметті алып келдік. Иә, сондықтан бұндай мәселе өте көп болып отыр. Біз енді жалпылама алып келіп жатырмыз, ары қарай сіздерден естейік деп отырмыз, әңгімесін естейік, проблеманы естейік деп отыр. Сондықтан жігіттер, жаңа айтып жатырмыз, микрофон алдарыңызға үнтаяқ келген кезде тартынып қалмаңыздар. Біз келдік, біз мәселені алып кетуге, жеткізуге келіп тұрмыз алдарыңызға. Су тапшылығы болады. Сен мына жайылымдық жерді айтқан шығар, жайылымдық жер. Бәр жан жақтың бәрі қоршау жатқан. Иә. 5 километр деген ауылдың іргесімен қоршап қырбаған, мал жайылатын да жер жоқ. Сол жағынан таш жолмайды, бара таш жолмайды келеді. Страхование дегенде дұрыс емес мысалы халыққа. Медицина да. Қазаға. Иә, осы нәрсені тағы бір ескеру кету керек. Осы нәрсені де мен айта кеттім. Керегі жоқ та оны. Өйткені жоқ. Мен страхование негізі керек еді. Негізі әу баста өзінің мынау мақсат мүддесі дұрыс еді. Алғашында былай еді мысалы. Сіз де мен де екеуміз төлеп отырамыз. Медицина сақтандыру. Мына кісінің клиникасы бар, мына кісінің клиникасы бар. Екеуміз төлеп отырамыз, қайсысын жақсы деп табамыз, соған барып емделеміз, біздің ақшаны соған аудару керек еді. Бірақ бұл жүйе жұмыс істеп жатқан жоқ қой. Қазір қашанғыдай қай жерде тіркелсің, прописка соған жібере беретін бол. Және ауырсаң ғана төлейді сен мед сақтандыруыңды. Ауырмасаң әлгі жыл сайын өтетін жаңағы арнайы тексеруің бар, оған төлемейді, оған тағы қалтаңнан ақша шығаруың керек. Бұл да үлкен мәселе. Мен ойлаймын, жылына бір рет
adamın kajetini töleyip oturu gerek. Bir adam orada avrat sarkaydı onday bol adağa. Yende batanı bol jürgen keşirin etiniz yende aksa kalayıp etpeniz. Yeldin mungu koy bizden bası. Aksa ilahe emin deyik ba? Aytın gürük koy. Emin al. Na Allah Ta'ala istep atkan isterine sertlik versin. Na aul var egen jürt var egen deyip kegenderine rahmet. Auldun muhtajlarım bölüp. Sertlik deyibiz yende. Jalgastıra verindir ta. Жортқанда жолдарың болсын, айтқандарың бәрі үлкен жағдайда естіліп орындалсын Құдай қаласа. Әумин. Аманат партиясының Қызылорда облысына арналған өңірлік сайлауалды бағдарламасы нақты істерге құрылған. Мәселен, Сыр өңіріндегі мәдени демалыс нысандарының көбісі тозып біткен. Ауылдық жерлерде мәдениет клубтары жетіспейді. Аманат партиясының зер салуымен 10 мәдениет нысаны бой көтереді. Оның ішінде біз кандидат болып та келген жұртта, яғни осы Жайылма ауылында мәдениет клубы жаңадан ашылады. Тағы бір түйткіл. Облыс бойынша жастардың жұмыссыздық деңгейі 4%. Оны шешу үшін кәсіпкерлік бастаманы несиелеу бойынша 1300 жасқа 2,5%-мен жеңілдетілген несие беріледі. Ал тұрғын үй кезегінде 7244 жас тұр. Қызылорда облысының жастарына арналған Сыр жастары жеңілдетілген ипотекалық кредит беру бағдарламасы шеңберінде жастарды тұрғын үймен қамтамасыз етуге партия барын салады. Ауылдың жағдайы жақсы, қарызбен айналысады. Басқа не айтамын? Не алаңдатады сіздерді? Мына қымбатшылық, жоқшылық, жұмыссыздық деген алаңдатпай ма? Қымбатшылық алаңдатады, неге алаңдатпайды? Барлық жер қымбатшылық. Ұшып тұр. Ашаны құмсызданып кетті ғой. Басқа айтарым жоқ енді. Сіз осында жұмыс істейсіз бе мектепте? Иә. Табыс қанша? Жасырын болмаса егер. 90 мың. Ол жете ме жақсы өмір сүруге жақсы қазір ауылда? Күн көресің ғой енді, қайтесің. Оны ала алмай жатқандар да бар. Шүкір дейміз. Енді қазіргі кезде көптеген ұсыныстар енгізіліп жатыр ғой, онсыз да ұстаз мәртебесі, ұстаздардың жағдайын көтеріп жатыр. Көптеген өзгерістер енді, ұстаздарымыздың жағдайы жақсы. Бізде айтарлықтай енді барлық мектебіміз қазіргі заманауи талабына сай барлық құрал жабдықтарды уақыт-уақытымен беріп жатыр. Біздің мектебіміз мектеп қана емес, мектеп гимназия. Бізде үздіктеріміз өте көп. Қазіргі таңда ғылыми жобалардан орын алып жатқан оқушыларымыз көптеп шығып жатыр. Жетістіктеріміз көп. Былайша айтқанда. Жас мамандар жиі келе ме? Бізде жас мамандар өте көп деп айтсақ болады. Өзіміздің түлектеріміз. Біз осы ауылдан шыққан өзіміздің оқытқан шәкірттерімізді алуға тырысамыз. Конкурс арқылы келіп жатыр қазір. Мына конкурс деген өте жақсы болды. Білімді ұстаздар келіп жатыр, өздерінің жаңа білімдерін дәлелдеп, сол арқылы бізге келіп, осы мектебіміздің білім саласының дамуына өте жақсы үлестерін қосып жатыр. Жақсы көтеріп жатыр ғой жылдан жылға. Тағы да жаңа жылдан бастап 25% қосылды бізде. Жалпы ауылда бізде 10%-дық бар, 25%-дық бар жақсы ғой біздің жалақымыз. Жоғары жақсы. Сіздің ауылға келдім, қанша адаммен кездесім, бәрі айтады, проблема жоқ, бәрі керемет дейді, солай ма? Жақсы. Проблема жоқ, проблемамыз газ болатын тон, газ тартайын деп жатыр биыл. Жақсы, жақсы, жақсы. Жағдайыңыз қалай? Қандай мәселе бар, айтыңызшы ауылда? Ау. Қандай мәселе бар? Бияқтікемісің? Біз жаңа құрғандықымыз ғой. Жаңа құрғанда қандай мәселе бар? Жаңа құрғанда мәселе жоқ. Қызылорда облысында 22 ауылға ғана газ кірген. Бүгінгі таңда табиғи газды ауылдарға жеткізу ең өзекті мәселеге айналған. Енді облыстағы 64 елді мекен газбен қамтамасыз етіледі. Оның ішінде осы біз келген Жайылма ауылы да бар. Аманат партиясы алдағы 5 жылдықта газдандырудың 10%-дық үлесін 80%-ға жеткізуге мұрындық болмақ. Бұл бастама сексеуіл мен жыңғылдың оталмауына, аймақтың экологиялық ахуалын жақсартуға әсер етеді. Іске сәт, еңбекке рәт тіледік. Ендігі бағыт Түркістан облысы. Шалғай ауылдардағы шындықты халық өз айтсын. Қай қиянға барсақ та, қаймана қазақтың датын, ізгі мұратын халық айтсын.